Таныста бейтаныс оңтүстік Африка құрлығында асықтай шашылып 12 мемлекет жатыр. Көбі сіңірі шығып кендері кесілген кедей елдер. Адамдары аш жалаңаш. Біріккен ұлттар ұйымының дерегі бойынша қапырық ескен қарақұрлықта тіршілік нәрі ауысудың жоқтығынан балашаға гүлдей солады. Жылына 3 миллион кісі қайтыс болады. Тағдырдың тәлкегі бұл емес. Ғасыр дерті спидтен мыңдаған тұрғын көз жұмады. Осы аптада елімізге сол тау үкіметі таудай 12 елдің бірі Зимбабве Республикасының президенті Эмерсон Мнангагва ресми сапармен келді. Қысқасы, ыстыққа күйген Африкадан ызғар сүйген Астанаға алғаш рет ат басын тіреп отыр. Мәртебелі мейман мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаевпен кездесті. Толық аты Эмерсон Дамбудзо Мнангагва. Бәлкім елдің бағына әйтеуір биліктің тағына осыдан 2 жыл бұрын қараша айында отырды. 76 жаста. Ал ол басқаратын Зимбабве, оңтүстік Африка республикасы, Мозамбик, Замбия, Ботсвана осындай мемлекеттермен шектеседі. Мұхитқа шығар жол жоқ. Азаттық алған 1980 жылға дейін оңтүстік Родезия деп аталған. Жиһанда бұл ел тұрғындарының өмір сүру ұзақтығы бойынша соңғы орында. Кесте, ерлері орташ есеппен 37 ал, әйелдері 34 жыл жасай. Дегенмен туу көрсеткіші өте жоғары. 25 миллион халқы бар мемлекет 4 жылда 1 миллион адаммен толығы отыр. Зимбабведе 16 мемлекеттік тіл бар екен. Алайда басым бөлігі ағылшынша сөйлейді. Сіңірі шыққан кедей демесеңіз, Зимбабве Африка құрлығындағы ең сауатты елдердің көшін бастап тұр. Халқының 90% оқу мен жазуды біледі. Хош, сонымен Мнангагва мырза ресми Астанаға қандай мақсатпен ат басын бұрды? Елбасымен қандай әңгіме құрды? Дулат Жексенбайұлы Ақордадан. Зимбабве оңтүстік Африка құрлығында 20 жылдан бері батыстың санкциясынан көз ашпай келе жатқан мемлекет. Сондықтан былтыр ғана сайланған президент Эмерсон Мнангагва Орта Азия, Шығыс Еуропа елдерімен байланыс орнатуға мүдделі. Оның Орта Азия мен Шығыс Еуропаға жасаған сапары 15 қаңтарда Белоруссиядан басылған, одан кейін Ресейге соғып, Қазақстанмен түйінделді. Ресми шарадан соң президенттер жабық есік жағдайында келіссөздер жүргізді. Одан кейін журналистердің алдына шығып, баспасөз мәслихатын өткізді. Нұрсұлтан Назарбаев африкалық әріптесінің біздің елге жасаған тарихи сапарын ерекше атап өтті және түрлі салада байланыс орнатуға дайын екенін айтты. Бүгінгі кездесуде біз алдағы уақытта саяси диалогымызды жалғастырамыз, экономикалық сауда-саттықты кеңейтеміз деп келістік. Әрине, көрсеткіштер өте төмен. Қазақстан Африка аймағының экономикасын әлі енген жоқ. Оның себебі арақашықтық. Дей тұрғанмен, жекелеген салада байланыс орнатуға болады. Біздің елдердің ұқсастығы бар. Қазба байлықтың молшылығы мен ауыл шаруашылық саласындағы зор мүмкіндіктер. Міне, осы екі бағыт бойынша біз нақты шараларды қолға алуға тиіспіз. Зимбабве Африка құрлығында экономикасы тұралап қалған ел. Тұрғындарының 70% ауыл шаруашылық саласында еңбектенеді. Мұхит пен теңізге шығатын мүмкіндік жоқ. Осыдан 40 жыл бұрын Ұлыбритания империясынан бөлініп, тәуелсіздік алғанымен кедейліктен көз ашпай отыр. Жаңа президенттің ендігі мақсаты халықаралық байланыстарды орнатып, елге инвестиция тарту. Мен Қазақстанның осынша аз уақыттың ішінде жасаған қадамдарына, экономикалық әлеуетіне таң қалдым. Біз мұнда тәжірибе алуға келдік. Мұхит пен теңізге шығатын жолы болмаса да, Қазақстан Еуропа мен Азияның хабы болып отыр. Яғни Зимбабвеге де бұл жағын ойлау керек. Мен қазақстандық кәсіпкерлерді біздің елге келіп өз ісін ашуға шақырамын. Қазба байлық болсын, ауыл шаруашылық саласы, өнеркәсіпке жаңа технология қажет. Зимбабве қазба байлықтарымен мақтанатын ел. Менделеевтің 50 элементі бар, бірақ оны игеретін технология жоқ. Батыс елдері санкцияны қос-қостап салып тастаған. Былтырғы президент сайлауында жеңіске жеткен Эмерсон Мнангагва жағдайды түзеткісі келгенімен, жуан елдердің бұл өңірге қызығушылығы жоқ көрінеді. Зимбабвенің қазіргі жағдайын Қазақстан осыдан 20 жыл бұрын басынан өткерді. Сондықтан бізге осы елге келіп барлығын өз көзімізбен көру маңызды болды. Біздің де Қазақстан сияқты дамығымыз келеді. Осы ретте президент Назарбаевтың көрегендігін ерекше атап өткен жөн. Ол қиын кезеңде мемлекетті дағдарыстан алып шықты. Ал қазір Қазақстанның даму жолын өзге елдер үлгі етіп отыр. Былтыр Қазақстан мен Зимбабве арасындағы сауда-саттық айналымы 637 миллион долларға жеткен. Оның басым бөлігі ауыл шаруашылық саласына тиесілі. Эмерсон Мнангагваның сөзіне қарағанда, Зимбабве батыстан күдерін үзген. Енді ол Еуразиялық экономикалық одаққа мүше елдермен байланыс орнатпақ. Дулат Жексенбайұлы, Апта.